жас сарбаздарымыз әскеріміздің қатарын толтырып, өздерінің нағыз еліміздің патриот екендігін, нағыз еліміздің азаматы екенін дәлелдеп отыр. Еліміздің тыныштығын, халқымыздың және де еліміздің тыныштығы, еліміздің амандығы, тыныштығы халқымыз үшін барша жігер күштеріңізді салып, отан алдындағы борыштарыңызды абыроймен атқарып, елдеріңізге, отбасыларыңызға аман есен оралуларыңызға тілектеспіз. Елімізді сүю міндет, отанымызды қорғау парыз. Құрметті жас сарбаздар, бүгінгі қабылдаған анттарыңыз құтты болсын. Сіздерді Қазақстан Республикасы қарулы күштері Варшава келісімі ГСВ ардагерлер қоғамы атынан шын жүректен құттықтаймыз. Сәттілік баршаларыңызға. Қалықтаған қыраны, көк туымның берік болсын тұрағы, шексіздік пен бейбітшілік бейнесі, біз тәуелсіз байтақ елдің ұланы. Ұлағатын тыңдап әркез дананың, рухани жаңғыруды қаладым. Ұлы дала ұрпағымыз біз деген, жеті қырын жетік білген даланы. Мен елімді көркейтуге асыған, азаматтық борышымен ант еткен, біздер елдің болашағы жасылар. Олан қылып, қыран қылып сайладым, қасірледім ұлы отан аймағын. Көкке биік көтеремін мен еркек, мақтанышпен мәңгілік ел байрағы.